Өңірде көлік салығын төлемей, айыппұлдан жалтарып жүрген азаматтарды анықтау мақсатында профилактикалық іс-шара өткізіліп жатыр. Мемлекеттік кірістер департаментінің бастамасымен ұйымдастырылған рейд жұмыстарына жеке сот орындаушылары мен полиция қызметкерлері жұмылдырылған. Көлік салығын 2024 жылдың 1 сәуіріне дейін төлеу қажет. Осыдан жарты жыл бұрын мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері автокөлік иелеріне осындай ескерту жасаған еді. Алайда бүгінде мерзімді елемей, салықтан жалтарып жүрген қостанайлық азаматтардың саны аз емес. Бұл жолы да сала мамандары борышкерлерді анықтау мақсатында қала көшелеріне шығып, рейд жұмыстарын жүргізуде. Себебі олардың мемлекет алдындағы қарызы 120 миллионнан асқан. Сейчас мы взыскиваем задолженность по налогу на транспорт. Бұл жылы көлік салығын төлемеген 2000-ға жоқ борышкерді қорғау мобильді қосымшасына енгіздік. Сергек қосымшасы арқылы да 2400 көлік анықталды. Қазірдің өзінде Сергек арқылы 375 көлік иесі борышын өтеді. Бұл шамамен 20 миллион теңге. Көлік ішіндегі мына бақылау мониторы әрбір өткен машинаның номері арқылы айыппұлы бар ма жоқ па соны анықтай алады. Тәртіп бұзылған жағдайда сала мамандары автокөлікті тұраққа қоюға құқылы. Ал борышкер айыппұлды ары қарай да төлемесе, онда бұл іске жеке сот орындаушылары араласады. Нам на исполнение поступают налоговые приказы. Біздің орындауымызға салық төлемегендер бойынша бұйрық келіп түседі. Олардың көбі көлікке, мүлікке салық төлемей жалтарып жүр. Егер де ары қарай да жалғасатын болса, онда азаматтардың есепшоттары бұғатталып, үйлері тәркіленуі мүмкін. Мәселен, бүгінде менің орындауымда көлік салығын төлемеген 15 азаматтың ісі бар. Сот орындаушылар, мемлекеттік кірістер департаменті мен полиция қызметкерлері осындай рейдтік шараларды үнемі өткізіп тұрады. Мұндағы басты мақсат ережеге бағынбайтын азаматтарды анықтау. Жанар Ержанова, Алексей Руденко, қостанай телеарнасы.